Сәлеметсіздер ме 5-ші сынып оқушылары. Бүгінгі видеода English Plus оқулығының Students бүгін түсіндіріп беретін боламын. Яғни бізде 5-ші бөлім Creativity тақырыбы және де 66, 67, 68-ші беттерді түсіндіріп беретін боламын. Видеоны көріп бастамас бұрын каналға тіркеліп аламыз. Ендеше сабақты бастаймыз. Skills 5E. Exercise 1. Reading and listening. Оқылым және тыңдалым бөлімі екен. What do you know about the islands of Atlantic? Яғни Атлантика арал жайында не білесің дейді. How are these names related to Atlantis? Енді listen and read to find out. Тыңдаймыз және де осы тексті оқимыз бұл жерде. Бірінші тапсырма. Енді сұраққа жауап береміз. Яғни how are these names related to Atlantis дейді, Мұнау есімдер немен байланысты дейді, Так, I know there is a story about Atlantis being a lost end. Яғни бұл жерде, яғни мен Атлантика туралы бір оқиға білемін дейді. No one knows for sure where it was or what happened to it. Plato described Atlantis in time. Яғни Poseidon, одан кейін The Mediterranean, яғни осы жауаптарды бірінші жаттығуға жазып аламыз оқушылар. Текст асықпай оқимыз және де келесі 67-ші бет екінші жаттығу текст бойынша орындаймыз. Exercise 2. Read the text and answer the questions. Яғни текст оқимыз және де сұрақтарға жауап береміз. Бірінші сұрақ. Who was Plato? Plato деген кім дейді, Енді жауап береміз. A Greek philosopher. Гректің философы дейді. Екінші, when did the myth of Atlantis start? Яғни Атлантис деген миф қашан басталды дейді, In 355 BC. 355 біздің заманымыздан бұрынғы жыл, Яғни осы жауаптарды жазып аламыз. Келесі үшінші жаттығу. Exercise 3. Ask and answer the questions. Answer questions based on the text. Текстке байланысты сұрақтарға жауап береміз. Тоже use the word and the past simple. Және де мына сөздерді және past simple шағын қолданамыз. Жазып аламыз. Екінші жаттығудың жауабының жалғасын келесі үшінші жаттығу. Who was from ancient Greece? What's time Timos? Яғни бұл жерде де сұрақтар құрастырып оған жауап беру болатын. Жазып аламыз. Келесі төртінші жаттығу. Exercise 4. Read the text деген тексті қайтадан оқимыз. Use the verbs below to write or give the class a summary of the text. Яғни текст бойынша қысқаша мазмұнын жазамыз, The people who lived there were rich sailors who sailed all around the world. There were also farmers there who worked in the fields. They raised cows and ships. The kings who ruled Atlantis lived in beautiful places. No one knows what happened, but the islands disappeared into the ocean. Only a few people survived. Some people think Santorini is Atlantis. They believe Atlantis sunk at the same time when an earthquake destroyed Santorini too. Келесі бесінші жаттығу. Exercise 5. Read a note and say what the examples mean in your language. Яғни now note дегеніміз заметке сияқты, осы мысалдарды оқы дейді және өз тілінде қалай мағынасы дейді. Write more examples based on the text in exercise 1. Бірінші жаттығудағы текстке қарай мысалдар жаз дейді, Бұл жерде there was a big temple in Atlantis. There were paintings in the places. Was there an earthquake near Santorini? Were there any animals in Atlantis? Енді текстке байланысты бірнеше мысал жаздым. There was a gold statue of Poseidon in the temple. There were also lovely statues. Келесі алтыншы жаттығу. Exercise 6. Write 4 things you remember from the text in 5 minutes. 5 минуттың ішінде тексттен түсінгеніңді жаз дейді. Then tell your friend. Одан соң досыңа айтып бер дейді, The Greek god Poseidon created Atlantis. It was a rich place with places with gold and silver. The people who lived there were rich sailors and traders. There are many possible locations of Atlantis, such as Malta or Santorini, but no one knows.
Келесі 7-ші жаттығу exercise 7. Imagine you live in Atlantis. Сен Атлантикта да өмір сүресің деп елестет деді. Decided who you are, the king, a farmer, sailor, trader, and write a diary and try about what did last Monday. Read your and try to the class. Және соны біз сипаттап жазуымыз керек. Last Monday өткен дүйсенбі күні не істегені жайында дейді. I started my day early and looked after the cows and the sheep. The weather was good and so I worked in the fields. Later that day I went to the city and visited the temple of Poseidon. It was a good day. Жазып аламыз. Келесі бізде 68-ші бет бірінші жаттығу. Exercise 1. Past simple and irregular verbs. Past simple жағының және де irregular verbs дегеніміз бұл бізде бұрыс етістіктер, дұрыс емес етістіктер. Осы формасын үйренетін боламыз. Read the table, таблицаны оқы дейді. Say the example in your language. Осы мысалды өз тіліңде айт дейді. Бірінші, affirmative дегеніміз болымды сөйлем, negative болымсыз, interrogative сұраулы, short answer сол сұраққа қысқаша жауап беру. Енді irregular verbs have irregular past forms. Яғни дұрыс емес етістіктердің өткен шағы болады, We ate pizza last night дейді. Біз өткен түнде пицца жедік дейді. Ate дейді. Eat, eaten, ate болады. Eat, ate, eaten. She met her friends yesterday. Ол кеше досын кездестірді дейді. Келесі екінші жаттығу. Exercise 2. Match the verbs 1 till 17 to their past forms A till Q. Яғни 1-ден 17-ге дейін етістіктер берілген және де қасындағы бағанада колонкада A-дан Q-ға дейін сол етістіктердің дұрыс емес түрлері берілген. Сол екеуін сәйкестендіру керек. Бірінші, eat, яғни болады, K жауабы болады бізде ate. Make, яғни made болады. F, made болады. F қайда? Made болады. Wear, job, G болады. Wore болады. Take, job, L, take the L болады. Took. Дәл солай мұна сәйкестендіруді жасап шығасыңдар оқушылар. Келесі 3-ші жаттығу exercise 3. Read the biography and put the verbs into the past simple, which are irregular. Яғни, жақшадағы етістіктерді біз past simple шағында жазуымыз керек. Егер дұрыс емес етістік болса, оның өткен шағын екінші формасын жазуымыз керек, Енді біріншісінде жазып аламыз. Екінші жаттығудың жалғасын келесі бізде Tolkien was, ол irregular болады, яғни бұрыс етістік. Келесі born in South Africa but he went болады, went to school in Birmingham, England. Дәл сол секілді осы етістіктерді жазып шығамыз оқушыларында. Келесі B тапсырмасы бар. Write questions and answer them as in the example. Сұрақ қойылған, қоямыз, дұрыстап құраймыз, және де сол сұраққа жауап беретін боламыз. Енді бірінші сұрақ бар екен, онсызда мысалда екінші сұрақ. How many fantasy languages did Tolkien create? He created 15 fantasy languages. Which war did he fight in? He fought in World War I. Who did he marry? He married Edith Barbet. Яғни осылай сұрақтарды құрастырамыз. Және де соңғы сұрақтар. Осымен оқушылар бүгінгі біздің сабақ талдауымыз аяқталды. Келесі сабақта кездескенше сау болыңдар.